Саламатсыздар ма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 1271-чи эсебин чыгарайык. Эсептеп кестени толтуруңдар дейт. Бизге мына жерде сандар берилген, э? Осы сандарды мен эң кичисинен үлкенине карай жазайын. Эң кичиси 3, одан кийинкиси 4, келеси 6, 7 эки ирет берилген, 7-ни жазабыз. Тагы 9 берилген, э? Барлығы бізге 1, 2, 3, 4, 5, 6 сан берілген. Осы 6 санды қосып 6-ға бөлеміз. 3-ге 4-ті қосамыз, 6-ны қосамыз, 7-ні қосамыз, 7-ні қосамыз, 9-ді қосамыз. Бөлеміз 6-ға. Onuşke 7'ni qossam 20, 20'a tağı 7'ni qossam 27, 27'ni 9 qossam 36, 36'ni 6'a bölgetim olsam 6. Arifmetikalık ortası 6, mına jerge 6'ın yazamız. Men mına jerge bulay körsetem, arifmetikalık ortası 6. Kelesi mediana. Mediana degenimiz ne degen söz? Däl ortasındağı sandı yazamız, ya? Bizdin däl ortasında 6 men 7 bar eken. Оң жағында 2 сан қалады, сол жағында 2 сан қалады, е? Сондықтан осы 2 санды қосып 2-ге бөлеміз, 6-ға 7-ні қосып 13, оны 2-ге бөлетін болсақ 6.5. Өзгеру құлашын табамыз келесіде. Өзгеру құлашын қалай табамыз? Ең үлкенінен ең кішісін азайтамыз. Ең үлкені бізде 9, азайтамыз ең кішісі 3. 9-дан 3-ті азайтсақ 6. Вот осылай екіншісі. Дәл жаңағында ең кішісінен ең үлкеніне дейін сандарды жазып алайын. Бізде берілген сандардың ең кішісі 1.9. Одан кейін ең кішісі 2.7. Одан кейінгі сан 3.8. Келесісі 4.2. Келесісі 5.9. Барлығы бізге 1, 2, 3, 4, 5 сан берілді. Енді осы 5 санды қосып 5-ке бөлеміз. 1.9-ға қосамыз, 2.7-ні қосамыз, 3.8-ді қосамыз, 4.2-ні қосамыз, 5.9-ді. 5 санды қосып тұрғандықтан 5-ке бөлеміз. Тасканы жоғары көтеріп алайын. Bir ondan 9'a, 2 ondan 7'ni kosatın bulsak 4 ondan 6, 4 ondan 6'a 3 ondan 8'i kosak 8 ondan 4, 8 ondan 4'e 4 ondan 2'ni kosak 12 ondan 6, 12 ondan 6'a 5 ondan 9'u kosak 18 bütün 10'dan 5. Onu 5'ye bölemiz. 18 bütün 10'dan 5'i 5'ye bölemiz bulsak 3 bütün 10'dan 7. Yani bu degenimiz ne degen söz? Арифметикалык ортасы мына жерге жазасыздар. Келесі медиана табу керек. Медиана дегеніміз дәл ортасындағы тұрған сан, е? Біздің есебімізде дәл ортасындағы тұрған сан 3.8. Оң жағында 2 сан қалды, сол жағында 2 сан қалды. Медиана 3.8. Келесі өзгеру ауқымы. Өзгеру ауқымын қалай табамыз? Ең үлкенінен ең кіші санды азайтамыз. Ең үлкен сан бізде 5.9, азайтамыз, ең кішісі 1.9. 5.9-дан 1.9-ды азайтсақ 2. Вот осылай, үшіншісі. Берілген сандарды алдымен жазамыз. 2.1. 2.1-ді мен ондық бөлшек айландырып жазатын болсам, 0.5, е? 10.7-ні ондық бөлшек айландырып жазатын болсақ, 0.7. Келесі 4.1-ді ондық бөлшек айландырып жазатын болсақ 0.25. 5.2-ні ондық бөлшек айландырып жазатын болсақ 0.4. Келесі 4.3-ті ондық бөлшек айландырып жазатын болсақ 0.75. Барлығы бізге неше сан берілген? 1, 2, 3, 4, 5 сан берілген. Енді осы сандарды ең кішісінен үлкеніне қарай жазайық. Ең кішісі бізде 0.25.
Одан кейінгісі 0,4. Одан кейінгісі 0,5. Одан кейінгісі 0,7. Одан кейінгісі 0,75. Біз арифметикалық ортасын табу керекпіз. Ол үшін қайтеміз? Осы 5 санды қосып 5-ке бөлеміз, е? 0,25-ке қосамыз 0,4-ті, қосамыз 0,5-ті, қосамыз 0,7-ні, қосамыз 0,75-ті. 5 санды қосып тұрғандықтан біз 5-ке бөлеміз. Ендеше қосайық. 0,25-ке қосамыз 0,4-ті, оған қосамыз 0,5-ті, оған қосамыз 0,7-ні. Оған қосамыз 0,75-ті. Барлығы 2,6 шығады. Оны біз 5-ке бөлетін болсақ, неше болады? 0,52. Бұл біздің арифметикалық ортамыз. Енді біз медианасын табамыз. Медианасын табу үшін біз дәл ортасындағы тұрған санды табу керекпіз. Біздің дәл ортасында тұрған сан 0,5. Оң жағында 2 сан, сол жағында 2 сан қалады, е? Келесі біз нені табу керек? Медианасын таптық. Өзгеріс ауқымын табамыз. Өзгеріс ауқымын қалай табамыз? Ең үлкен саннан, я 0,75 бізде ең үлкен, ең кішісін азайтамыз. Ең кішісі 0,25. Азайтатын болсақ 0,5. Вот осылай, егер есепті түсінсеңіздер, түсінікті болды деп, комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма тіркеліп, қоңырау шалып басыңыз.